Итак, бәріне, бәріне сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Ело. Және, достар, не, активқа көп көп рахмет, уже почти 100 подписчикті жинап тастадық. Мен ойландым, өзімнің жинаған ақшам береді, короче, ақшам бар, соған конкурс жасайын деп шештім. Соған, достар, конкурста мен, если сенбей жатсаңыздар, мынаның бәрі өтірік десеңіздер, рандомайзер сатымен, ой, блин, рандомайзер программасымен өзім таңдаймын, көресіздер. Кім бар, оның ВК-сына және скриншотын жіберсін деймін. Кім бар, оның бәрін келесі видеода көрсетемін, достар. Ал шарттарын айтып шығатын болсақ, так, достар, бірінші шарты: каналға тіркелу, обязательно колокольчикті басу, оның бәрі міндетті түрде тексеріледі. Потом ВК-ларыңызды қалдыру и комментарийда өте күшті комментарий жазып, айдиіңізді и ВК-ңызды қалдыруыңыз керек. Білмеймін, екі, үш рет, төрт, бес рет жазасыздар ма, чтобы рандомайзерде түсу үшін, ол жағын өздеріңіз білесіздер. Так что, достар, екінші шартқа келетін болсақ, сол комментарийді айттым. Және үшіншісі ол фид ашу. Фид дегеніміз не дегендер болса, фид дегеніміз ол, короче, мысалы, сен қай каналдарға подписаться еттің, соларды көрсет. Оның бәрі описанияда болады, достар, шарттарымен қосып бәрін қалдырып кетемін обязательно. Сосын ВК-ларыңызды личный сообщениені ашып қойыңыздар обязательно, кейбір адамдар бар личный сообщениесін ашпайтын. Ал, достар, мен айтарым, сіздерге көп көп рахмет, өте күшті актив болып жатыр. Мен оны актив вообще керемет десе де болады, достар. Ал енді сол шарттардың бәрін орындасаңыздар, келесі бұл конкурстың несі, жауабы қашан шығады десеңіз, 150 немесе 200 подписчикте, сол аралықтарда шығады. Надеюсь, сіз жинайсыздар. Сол үшін, достар, подписаться етіп, бәрін істеңіздер. Может, сіз де игеретін боласыздар, может, пропуск тауып алуыңызға болады, ана 1000 теңгелі, короче, 500 кристалл. Так что, достар, қатысып, бүкіл шарттарды істеңіздер. Міне, достар, осымен видеомыз аяғына жетті. Ата аналарыңыз бүкіл аман болсын. Давайте.